Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, сіздермен Нурик. Короче, мен жаңа ғана ұйықтадым. Жаңа обедтерде ұйықтағам, уже кеш болып, түн болып жатыр. Түнде шығайын дедім. Анау кім? Ана жерде бір адам жүр, бір адам көшіп келген, по-моему. Так. Дауысын естіп жатсаңыздар. Еба, міне машинасы тұр. Еба, дерзкий машина. Еба. Миын соғып тастады. Болды екен ғой. Еба. Еба, газ. Тез. Еба, көп қалды. Кімсің? Иә. Мен бе? Мылтық ба? Мылтығыңды ал. Ал мылтық. Атың кім? Менің атым Нурик. Кір үйіме. Үйің жайлы өзің? Иә, өзім осыны ремонттап жасаған болатынмын осыны. Мұндайларға жиналып қалу керек. Негізі. Қараса, неге аласың? Короче, мен егінімді не істеп тастайын, тазалап тастайын, жаңа тазалайын жатыр едім, просто сен келіп қалғансың, көргенсің. Жаңадан көрші болған шығар деп. Сол артынан аңдып көрейін дегенмін ғой. Айтпақшы, бұл жақта адамдар қайтып қалған. Олар ма? Жартысы көшіп кеткен олар қалаға. Сол себепті азғантай адамдар қалды. Өйткені мына егіндер солардікі ғой, Ақтауға кетіп қалғандары нелердікі да. Қала. Қайсы? Деген бір бәле ғой. Солай ма? Иә, сол ғой. Короче, міне егіндер жинап жатырмын. Егіндер жинап болғасын ауылды, короче, көрсетемін ғой. Сен қай жақтан келдің сіз? Мен өзімнің қаламда нем бар, бизнесім бар. Сол жақтан келе жатқан едім. Так. Қандай бизнес ол? Мен ба? Иә. Дүкен. Айлығы неше мың теңге? Мен жұмысқа, сол жұмысқа кірсем. Ол деген ұшырап қалды, банкротқа ұшырап қалды, ұшырап қалды. Сол үшін осы ауылға келдіңіз бе? Иә, осы ауылға келдім. Так, машинаны былай қойып қояйын. Міне, мынау соғыстықты ғой жаңа, ойбай. Өй, мына машинаны 3 миллион бес жүзге алып едім. Соғып алдыңыз ба? Жоқ. Жаңадан қалған зат қой. Так, мына жерге қояйын. Так, мына тазалап тастайын. Так, мынаны тазалап тастайын. Мына алып тастайын. Так, мінекей қойып жатыр. Осыны тазалап болғасын не істеп тастау керек? Сол. Осыны, короче, енді осы тазалағасын енді ақшасын береді. Нелері бар, адамдары бар. Сіздерде Осы. бар ма мэр? Не, мэр ма? Ол дейтін кетіп қалған. Басқа адам келетін шығар. Келеді деп айтқан негізі. Негізі айтқан. Жаңа мен сіздің бестігіңізді ұстап алып едім. Так, достар, сау болыңыздар. Сіздермен Нурик. Ендеше кездескенше, сау болыңыздар.